Албатыс Қазақстан облысында 432 тұрғын үйге су жайылды. Әсіресе Сырым және Қаратөбе аудандарында жағдай күрделі. Қарғын су ортасында қалған Аққозы ауылдық округі Қоржын ауылының 350 тұрғыны Қорғаныс министрлігінің 2 тікұшағымен аудан орталығына жеткізілді. Ал Алматыдан шыққан 20 әскери қызметкер жарықсыз, жылусыз қалған Сырым ауданының Жымпиты, Бұлдырты, Өлеңті ауылдарына көмекке жетті. Өлеңті өзені арнасынан асып, әрі оған даладан келген еріген қар су қосылып, ауылдарды электр станциясын су басты. Салдарынан 5 елді мекен жарықсыз, ұялы байлансыз қалды. Қазір апат орны қалпына келтіріліп жатыр. Су басқан үйлердің 265 тұрғыны аудан орталығындағы мектеп пен дене шынықтыру сауықтыру орталығына орналастырылды. Жалпы өңірде 663 адам қауіпсіз жерге көшірілді. Орал қаласы мен Қаратөбе, Теректі, Сырым және Бөрлі аудандарында төтенше жағдай жарияланды. Қаратөбе ауданы Аққозы ауылы дейді. Полностью суға кетіп қалды, көптеген азаматтар халықты құтқарып атыр. Біз енді осылай көмек беріп атқанда көп-көп рахмет айтамыз енді. Үлкен кісілер, сосын шектеулі азаматтар, азаматшалар келіп қалдық, сосын көптеген сәбилер келіп қалды. Былтырда болып еді, бейіл дейтін екесе көп жағдайда халық қиналып атыр. Ал Аманат партиясының облыстық филиалы апаттан зардап шеккен жерлестеріне көмек қолын созды. Партиялықтар бір күндік жалақысын аударып, гуманитарлық көмек жинады. Бірінші легі Қаратөбе ауданы орталығына жеткізілді. Таңнан бастап қаражат жиналып, қазіргі таңға 5 миллиондай қаражат жиналды. Кішкентай балдарымызға, үлкен ересек азаматтарымызға бәріне де жылы киім, резин, етіктер және мына бір газель ғана айтып отқандай азық түлік кетіп жатыр. Ақтөбе облысының үш ауданында жергілікті деңгейдегі төтенше жағдай жарияланды. Қобда, Мұғалжар және Темірде жағдай қиын. Өңірде 16 елді мекенге қатынас жоқ, 130-дан астам үй суға кеткен.